Рухани жаңғыру бағдарламасы аясындағы Сапар Ысқақов бастаған бабалар ізімен ғылыми экспедициясы Египеттегі Дешті Қыпшақтан шыққан мәмлүктер династиясына қатысты тың зерттеулер жүргізіп қайтты. Ұл даладан барған билеушілердің арқасында 13-14 ғасырларда Египет араб және ислам әлемінің саяси, ғылыми және мәдени орталығына айналған еді. Осы экспедиция құрамында Египетке барып қайтқан әріптесіміз Саят Жүкенұлының бейне материалына кезек берсек. 1250 жылы мәмлүктер Египеттегі билікті өз қолдарына алады. Және олар 1570 жылға дейін, яғни 3 ғасырдан астам уақыт осы елді басқарады. 1250 және 1382 жылдар аралығында Бахри, яғни Қыпшақ мәмлүктер билеуші болған. Султан Бейбарс 1277 жылы өмірден өткен соң, оның даңқ ізбасарлары да оның ісін жалғастырып отырған. Бұл билеушілерде елдің гүлденуіне қызмет жасаған. Солардың салдырып кеткен үлкен-үлкен тарихи нысандары бүгінде туристік объектілерге айналып, әлі күнге дейін Египет халқына пайда келіп отыр. Біздің бабаларымыз 132 жыл осында билік құрған 25 султан. Оның ішінде біздің білетініміз енді Султан Бейбарс, одан кейінгі Султан Қалауын, Мұхаммед, Халил, Хасан толып жатыр. Әрқайсысы өзінің артында із қалдырғысы келген. Оны қалдыру үшін үлкен-үлкен ғимараттар салу керек болды. Ол ғимараттар біреуі, мысалы, мешіт салдырды, мавзолей салдырды, көпір салдырды, дамба салдырды. Үлкен қамалдарды қайтадан орнына тұрғызды. Экспедиция барысында Египеттегі Қыпшақ мәмлүктердің ұрпақтары қазір кімдер деген сұраққа жауап алу үшін жергілікті адамдарға ДНК сараптамада жасалды. Алдағы уақытта бұл анализдердің қорытындысы белгілі болады. Египетте Қыпшақ мәмлүк сұлтандардың ішінде Бейбарс сияқты қалауының да есім ардақты. Ол мұнда 1280-1291 жылдар аралығында билік құрған. Султан Қалауын Египетке Султан Бейбарс сияқты қазақ жеріне келген. Ол Каирде бірнеше үлкен ғимарат салдырған. Каирде Султан Қалауының кешені бар. Оның құрамында 4 нысан бар. Олар мешіт, Султанның мавзолейі, мектеп және аурухана. Қыпшақ мәмлүктердің тұсында Египет ислам және араб әлемінің мәдени, ғылыми және сауда орталығына айналады. Мысыр ол заманда Еуропа, Азия және Африканы байланыстырып жатқан қуатты, өте маңызды ел болған еді. Египет сұлтандары қазақ жеріндегі Алтын Ордамен жақсы қарым-қатынас орнатқан болатын. Және тарихтың осы тұсын ғалымдар жан-жақты зерттеп, жаңа деректер табуға ден қою керек дейді экспедиция мүшелері. Египеттегі мәмлүктер династиясы халықты өте әділ басқарған. Мәселен, көзі тірісінде Султан Бейбарысты халық кедейлердің көмекшісі деп атап кеткен. Себебі ол Рамазан айында мыңдаған адамға тегін тамақ таратуға бұйрық берген. Ол туралы Каирдің базарларында мадақ өлеңдер айтылатын. Бұлардың бәрі толықтай шынайы тарихи деректер. Қыпшақтардан шыққан билеушілердің қалдырып кеткен мұрасы қазіргі Египет пен Қазақстанды мәдени, тарихи тұрғыдан жақындастыруға әбден лайық. Қыпшақ мәмлүктер әлем тарихындағы ерекше құбылыстардың бірі. Олар туралы жазған тарихшылардың еңбектері таңданысқа толы. Өйткені кезінде елге құл болып келген адамдар билікке келіп, мемлекетті аса зор дамуға бастайды. Крест жорықтар мен моңғол шапқыншылығына төтеп берген Мысыр елінде мұсылман әлемінің көптеген ғалымдары мен ойшылдары тұрақтап бас сауғалайды. Себебі Египет ол кезде тыныштық пен тұрақтылықтың жалғыз мекені іспеттеседі. Бұл кезде Каирде атақты Ибн Халдун, Ибн Кәсир және Саиф Сарани сияқты ғалымдар мен ақын жазушылар өмір сүріп, өз еңбектерін жазған. Саят Жөкенұлы, Қуаныш Қожабеков және Арман Данышбаев, Хабар 24 үшін.